Сәлеметсіздерме, зы эфирдің бүгінгі санын біз білім саласына арнағалы отырмыз. Сіздердің сұрақтарыңызға бүгін Қазақстан Республикасы білім және ғылым вице-министрі Эльмира Амангелдіғызы жауап береді. Рахмет сұхбатқа келіскеніңізге. Және де алдында біз министрден сұхбат алсақ па деген ниетіміз болған. Бір себептермен сұхбат болмай қалды. Білуге бола ма неге? Ләлі ханым, сәлеметсіздерме. Ерлан Кенжегалиұлы белгілі себептермен қазір қатыса алмай отыр. Сондықтан мен сұхбат сіздерге бердім. Жақсы. Сұрақ өте көп. Сұрақтың ішінде ата-аналарды мазалайтын сұрақ көп. Мұғалімдерден бұрын. Сондықтан сұрақтың авторлары да бар. Жіберген адамдардың аты-жөндерін айта отырып, мүмкін болса, мен сол сұрақтарды қойсам. Сізден тек қана бір талап ететінім, шынайы болса екен жауап. Мектептегі оқулықтар қашан толықтай латын әліпбиіне көшеді? Толықтай біздер 20-шы жылдан бастаймыз, 25-шы жылға дейін латын әліпбиіне көшуге тиіспіз. Қазір дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мысалында 20-шы жылда біздер латын әліпбиі бірінші сыныптар кіретін болса, 19-шы жыл бір жыл бұрын біздер дайындық жүргіземіз. Осы әліпбиге жаңағы латын көшуге кітаптарға бәрін жұмыс жүргізілуде болады. Бір жыл бұрын. Мұғалімдер енді бала тез үйреніп кетеді деп жатады. Өйткені олар қазірдің өзінде ағылшын әріптерімен жазады ғой, кез келген SMS-ті болсын басқаны. Бірақ мұғалімдерді үйрету кішкене қиындау болуы мүмкін дейді. Қаншалықты рас? Ол қиын деп санамаймыз. Неге десеңіз, Ләлі ханым, біздерде кезең-кезеңмен курстар дайын. Оған да біздер ақша бәрі дайын. Біздер оны да бастаймыз. Мұғалімдер де үйретуге, курстар да басталады. Оның кезең-кезеңмен біздің оның кестесі де дайын. Әсел Айтенова, көп ата-аналар кітаптардың көлемі үлкен, салмағы ауыр деген шағым айтып жатыр. Неге ықшамдап және де бірізділікке келтіруге болмайды дейді? Біздер енді кітаптар туралы көп айтып жатырмыз ғой. Қазір біздердің жаңағы министрдің бұйрығымен бойынша кітаптың саны 1,5-2 килограммнан аспау керек. Біздер баспаларға бұйрықты бердік. Олар әр кітаптың салмағы 300-500 граммның арасы болу керек. Одан аспау керек. А негізі мына сөмкемен бірге бұның салмағы, жаңа айттым, 1,5 килограмм 2 килограмм болады. Ал ауыр кітаптар, біздер енді программаға бағдарлама бар ғой бізде, соғым бойынша 3 бөлімге бөлеміз, әр 90 сайын. Бірінші, екінші 90-да бір кітап, үшінші 90-да екінші, үшінші, төртінші 90-да үш кітапты. Сонда балаларға да жеңіл болады. Ол дұрыс айтасыз, бір бастауыш сыныптарға 1,5-2 килограммға дейін, 5-9 сыныптан 5 килограммға, енді 6 килограммнан аспау керек деп біздерде осындай, қазір біздің юстицияда біздің сондай ереже жатыр, қазір соны осы документ шығады. Сіз соңғы рет қашан мектеп араладыңыз? Соңғы рет мен мектепке осы 1-ші қыркүйекте бардым. Енді алғашқы қоңырау, әрине мен жұмыс бабымен де сол мектепке бардым. Екіншіден мен ата-анамын, өзім балам 1-ші сыныпқа барды, сондықтан мен мектепте боламын. Негізі өзім маманы мұғалім қатты сағынып тұрсам да, сенбі сайын мектепке барғым келіп тұрады. Гүлнұр сұрайды, мектептерге кітаптар бөлінерде оқушылар саны есепке алына ма дейді? Оқулық жетіспеушілік мәселесі қашан шешімін табады? Біздерге мына тікелей жергілікті әкімдер соған жауапкершілік. Осы мына жауап беруге тиіс. Ал жергілікті әкімдер кітапқа осы солар жауап береді. Неге десеңіз, әр біздер тек қана мына баспашыларға сондай бұйрық береміз. Кітаптар әзірленеді, оның бәрі жергілікті әкімдер, оның бәрін сатып алып, ата-аналарына беру мектептерге тиіс. Қай жерден қате кетеді сонда? Салында Астана қаласы. Астана қаласында бұлар жоспарлайды. Біздің ең бірінші жаңағы кітап жетпейтін ол 1-ші сыныптар. 1-ші сыныпта бұлар деген жоспарлағанда, мысалында 30 мың бала келеді деп күтеді. Ал енді бір себептермен 1-ші қыркүйек келіп тұрғанда, біздің қазақтар енді білесіздер ғой, 29-30-на дейін соны созып, 1-ші қыркүйек болғанда баланың саны бүкіл Астана қаласында 30 мың емес, жоспарлағандай 35 мың болып кетеді. Сондай жағдайлар көп жаңағы көшіп келеді, тұрғындар, жастар. Сондықтан бұлар деген сол 5 мың оқулық жетпеген кезде, сонда 1-2 аптаның ішінде жергілікті әкімдер
бұны орындайды. Жағдай деген, қайталанып келе жатыр. Ол дұрыс сұрақ, біздер өте жақсы сұрақ. Біздер осы мына аптада министрдің бұйрығымен сонда ереже дайындадық, әр жергілікті әкімдерге жібердік. Соның үстіне 20% үстіне кітапты алуға тиіссіңдер деп. Ол көбі жағдайлар осы мына жергілікті әкімдерге байланысты. Олар өздері білім беру басшылары, білім беру өздерінің жаңағы управленияларын өздері шешеді. Басқармалар. Қаншалықты сіздердің байланыстарыңыз? Өте тығыз. Өте байланысымыз өте тығыз. Яғни олар сіздердің өтініштеріңізді орындайды. Әрине, орындауға тиіс. Бірақ мектептері, жаңағы қамтамасыз ету, тегін тамақтандыру, кітап мәселесі, соның бәрі жергілікті әкімдердің құзырында. Сіздердің құзырларыңызға сонда не кірмейді? Тамақ кірмейді. Оның өздерінің ақшалары. Кітапты өздері сатып алады. Кірмейді. Оның бәрі көптеген енді жаңағы біз айтамыз ғой, подписка дейміз жаңағы мұғалімдерді қиналып жатыр. Жаңағы дворовый обход дейді әр үйге мұғалімдер. Оның бәрі министрлікке біздер тек қана мұғалімнің құқығын біздер, біздер қорғаймыз. Оны сондай жасаңдар деп ондай әрине бізде жоқ. Сондықтан кішкене ата-аналар білмейді, бұл неге министрлік шешпейді, неге айтпайды дейді. Оның бәрі тек қана өзімнің жергілікті әкімшіліктер. Жақсы. Алтынай Қабдосова, баланың білімін балдық жүйемен есептеу білімнің сапасын арттырады дегенге сенесіз бе? Толығымен сенем. Енді біздер мына 2006 жылға дейін жылдан бері осы мына балдық системаға көштік. Ол енді бүкіл дүние жүзіндегі балдық система. Оның ешқандай біз тек қана 2006 жылдан тек қана жақсы хабар естіп жатырмыз. Сондықтан онда ешқандай біздерде я болмаса жалобы түсіп, я болса ата-аналар, я болса баланың біліміне ешқандай кедергі жоқ. Мүмкін арасында да білімнің сапасын арттыруға жақсы шығар. Бірақ та бұл жерде тағы да бір кемшілікті ата-аналарға дұрыс түсіндіру. Мүмкін ата-аналар осыны түсіндіру жұмыстары дұрыс жүрмейтін шығар. Ләйлә ханым, мен ойлаймын, мына бізде қазір ата-аналардың чаттары деген көп қой. Не көп сол көп. Супер мега популярный. Сол чаттың ішінде мен айтамын, өзім ойлаймын. Сізге бүкіл Қазақстанның чатына оғысып қою керек қой сізді. Ләйлә ханым, оның бәріне жұмысты кім істейді. Сондықтан сол чаттың ішінде мен ойлаймын, бір рет бір мұғалімді кіргізіп, сосын қайтадан шығарып, енді өздері жазу керек қой чатқа. Сонда бір түсіндірік болса, соның бәріне жіберуге. Мен де оны ойластырайын. Неге десеңіз, осындай чатты пайдаланып, біздер сол балдық системаны түсіндіруге біздер дайынбыз. Онда, расында да, міне қазір өзіңізді сөзіңізден ұстап отырмын. Шын мәнінде, мүмкін чатқа сіздің аудиоңызды қалдырса, бүкіл Қазақстанға тарап кетер ме еді, кім білсін? Келсем. Келесі сұрақ, енді ғана әріп танып жатқан бірінші сынып оқушысына қосымша ағылшын тілін оқыту қаншалықты қажет дейді. Бұл сұрақты бізге Сандуғаш Рысбекова қойып отыр. Сандуғаш, сұрағыңыз өте жақсы, өте маңызды. Мен ойлайым, балалар ең кішкентай осы мына біздің кезеңнен біздің баланы көп тілге үйретуіміз өте ыңғайлы. Бала деген тез ұстамды. Оның бәрін үйренуге бала тез ұсады. Ол ата-аналарға қиындау. Ағылшын тілін көп үйде, біздерде қазір мына үй жұмысын дейміз ғой, домашняя работа. Оны да қысқарттық қой, көп бермесін. Жаңағы сенбі, жексенбі деп да үй жұмысын, үй тапсырысын азайттық деп біз сондай бұйрық шығардық. Соны қадағалап жүрміз. Бірінші сыныпқа ғана, бүкіл бірінші 11-ші сыныпқа дейін қазір үй жұмысын біз қысқартып жатырмыз. Әр шешімді біздер өзіміз қабылдамаймыз. Мұғалім бар, ата-ана бар, қоғам бар, бәрімен бірге бірлесіп, тек қана содан кейін шешімді негізі нақты қабылдап жібереміз. Қазір жалпы ұстаздардың енді айлық жалақысына келіп тірелейін деп отыр ғой сұрақ. Айлық жалақы өте биік емес. Бұл мәселе алдағы уақытта қалай шешіледі? Біздерге де қазір мына үш бағытта сол жүргізіліп жатыр. Жаңа бағдарламамен мұғалімдер, сабақ берген мұғалімнің жалақысы 30%-ға көтерілді. Жаңа бағдарламамен жаңарту. Сонда орта есеппен алатын болса, қазір бір мұғалімнің айлық жалақысы 700 мың теңгеден басталады. Енді бастау келеді, олар енді жас маман болып келеді, одан категориясы бар, тәжірибесі. Ал енді екінші бағытта біздер қазір аттестация дейміз. Аттестация өткен мұғалімдердің ақшасы 30-50%-ға дейін көтеріледі. Аттестацияның өзінің деңгейлері бар. Соның бәріне өтсе, оның да үстінен жаңағы ақша қосылады. Үшіншісі біздің ағылшын
тілінде беретін мұғалімнің, оның да 30%-ға оның да ақшасы үстемақы төленеді. Ақшамен салыстырғанда ол 30-40 мыңның көлемінің үстінде, 35-40 мыңның көлемінің үстінде ол да ақша көтеріледі. Сонда енді әрине ол да біздер енді үкімет үйіне өзіміздің пікірлеріміз, пікір ойымызды министрлік бердік. Енді күтеміз жақсы хабар. Неге десеңіз, мұғалімдерге 3-4 жылдан ақша көтеріліп жатыр. Ұстаздар, тілектестер, тәлімгерлер жанына жас талаптың жалын берген, тезірек әр шыбығын тал болсе деп, кезі жоқ, күндіз-түні дамыл көрген. Жақсы, білім реформасы сынақ алаңына айналды. Қашан тоқтайды дейді Айгерім есімді оқырман. Енді жүргізілу жаңа ақпарат бұқаралардарда өзіміздерде қанша адам вице-министрлер өзіміз жаңағы барамыз, командировкаға барамыз, жүреміз, жергілікті мектеп аралаймыз, өңірге барамыз. Сонда әрине біздер түсіндіріп жатырмыз, ол да енді жазып жатырмыз. Қанша біздің осы мына бұқаралық ақпаратында мына министрліктен көп ішкім шықпайды ғой деймін, біздің министрлік қана 3 миллионнан бала, олардың ата-аналары 6 миллионнан асады. Әрине біздің ата-ана, сондықтан енді ұстазға да біздің жаңағы реформаларымызға да баға беруді асықпаңыздар. Оның бәрі тез шешілетін нәрсе емес, оның нәтижесі бала бітіргеннен кейін көрінеді. Ұстаз деген білім береді, бала ертең осы әлемде сол берген білімді пайдаланам ба, сол қалай осы әлемде, қалай мен жүрем, қалай болам деген, ол асығып баға беру ол деген өте жеңіл. А оның бәрі ертең ғана білініп алады. Біздерде осы министрлік сол жерде балаларымызға жақсы болсын, ертең өмірде, болашақта ең высоко образованный бала болуға бізге де соған әрине жүрегіміз ауырады. Бірақ енді біздер дұрыс жолмен келе жатырмыз деп мен ойлаймын. Сенем. Енді бізде оған сенгіміз келеді, бірақ дегенмен барлық бірдей бұйрықтың дұрыс бұрыстығын қоғам өзі шешіп жатады кейде. Қоғам қабылдап жатады кейбір бұйрықты. Кейбір бұйрықпен керісінше қарсылықтарын білдіреді. Сондай бұйрықтың бірі бұл хиджаб мәселесі. Соңғы кезде бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарында бұл туралы айтылып жүр. Тиісті органдар жауап беріп жүр, дегенмен басылар емес. Біздер енді кейбір ата-аналар бірыңғай формамен, міндетті түрде мектеп формасымен кішкене айырмашылығын білмейді. Біздер, бізге де осы министрлікке көп сұрақ түседі. Бірыңғай форманы Совет одағында бірыңғай форманы ол енгізілмейді әдейі, ондай да сұрақ қойды. Тек қана әр әкімшілік, әл атана өз мектепте шешетін сұрақ. Қандай түс болады, қандай оның фасоны болады. Норматив бересіз. Норматив. Біздер тек айтатын нормативті. Нормативті. Сізеден мұнадай болу керек. Сізеден болу керек, аспау керек. Мына жерлер ашық болмау керек, көп, кеудесі жабық болу керек. Әзірге өзінің жаңа ыңғайы. Біз айта алмаймыз, қандай оның түсі, қандай фасон, матасы қандай болады. Кеңесеңіз, Түркістан облысында жылы, біздерде суық, оның әр мектеп өзі шешеді. Әр ата-аналар комитеті өзі шешеді. Бірақ біздер мына бір түсті өздерінің жаңағы форма мектеп міндетті түрде болу керек деген, оны біздің заңда да қарастырған, заңда бар біздің білім заңында. Сондықтан ол мәселе шешілді де, айтылды да. Заңда қарастырған, біздер бәріміз заңға бағынатын өзіміз қазақстандықпыз, бірақ сонда Ләйлі ханым ол жерде жазылған мектеп формасы деп. Діни басқармасымен біздер сөйлестік, олар да заңды көрді, білет. Бұл енді көп көтерілген енді министр сұрақтың бірі, оны қазір бір күннің ішінде шешімге келеміз деп айта алмаймыз, бірақ жұмыста жүргізіліп жатыр, мұғалімдер, ата-аналар түсініп жатыр деп ойлаймын. Алдыда біз тағы да жұмыс сол жерде түсіндіру жұмыстар жүргізіледі. Қазір біздер осындай факттың жоқ екен, бәрі бала мектепке барады деген, біздер әр өңірден ақпарат алдық. Сондықтан бізде бала бармайды деген, мүлден мектепте қатыспайды деген, қазір бізде ондай ақпарат жоқ. Сондықтан мен ойлаймын, қазір осы мына ең басты бірінші қыркүйектен бастап сондай білесіңдер, 3-4 өңірде сондай шу болды. Қазір сол басылды, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бізге жаңағы мектеп басшылары баяндама берді, бәрі дұрыс деп шешілді деп. Оңтүстік өңірде
мектеп жасындағы балаларының арасындағы оқиғалар жиілеп кетті ғой енді соңғы кездері. Абайдағы жағдай, Қазығұрттағы осы кеше алдың күні тағы да сондай бір оқиғаны мамасы шырылдап Алматыға келіпті дегенді оқып қалдық. Енді өзіңіз таныс шығарсыз мұндай жағдайлармен. Әрине. Қандай да бір шешімін табуға іс-әрекеттер жасалуда ма? Әрине, ол біздің комитетіміз бар, балаларды қорғау құқығын. Сол бүгін біздің министр бұйрық шығарды, комиссия сол жерге барып қазір бәрін қарайды. Жаңағы МВД өзі ақпарат береді деп ойлаймыз, мәлімдеме жасайды, береді деп ойлаймыз ақпарат. Сол үшін біздер қалай оны, бірақ бір біз өзімізден комиссия соған бұйрық болды, енді комиссия оған шығады. Ұстаздардың имиджін, статусын көтеру үшін қандай жұмыстар жасалып жатыр? Ерке Гүлмедетова қойып отыр. Біздер мына мұғалім статусын көтереміз деген, оны заңға да кірістірген, білесіздер, білім заңда. Мұғалімнің біздер қазір бүкіл біздің басқа мұғалімнен тыс жұмыстардың бәрін біздер мұғалімдерді жеңілдеттік. Біздің жыл сайын, жаңа айтып кеттім, 12 жылдан кейін жыл сайын үздік педагог деген конкурс өтеді. Әр өңірден біздер осы жыл сайын, кеше ғана біздің үздік педагог шара өтті үлкен, 64 мұғалім, ұстаз республика бойынша әр облыс өзінің мұғалімдерін жібереді. Оның ішінде колледж мұғалімдері бар, мектеп мұғалімдері бар, тәрбиешілер бар. Сол 2,5 миллион ақша алады қолма-қол. Ол республикадан беріледі ғой, министрліктен. Жергілікті әкімдер әр өзінің жақсы педагог осымына, әр облыстың өзінің әкімі жақсы педагогтарын өздері марапаттайды, оған да ақша өздерін қараластырған, олар да бөледі. Жалпы алда енді келесі жолы ұлттық бірыңғай тест, тағы да ата-аналардың ең бір жүрегі ауыратын кезі ғой. Қандай да бір өзгеріс бола ма осы алдағы келе жатқан ұлттық бірыңғай тестте? Ұлттық бірыңғай тестке біздер сонша қатты өзгерістер енгізбейміз. Жылда біздер 20-30% ғана тек сұрақтар өзгереді, ол заманына сай. Оны да алдын ала біздер өзіміздің оқушыларымызға айтамыз, көрсетеміз. Сондықтан оны ешқандай оны уайымдайтын, не болмаса қорқатын ешқандай себеп жоқ деп ойлаймын. Мен тікелей білім сапасы төмен деп айта алмаймын, неге десеңіз, ол мына біздің сұрақтарға да байланысты. Әрине, әр бала өзінің қанша ақылды бала болса да, енді бір жылдай балалар дайындалады. Yeah. Ол негізі ол айту керек, шын айту керек. Бірақ бір жаңағы мына 2-1 минуттың ішінде сұрақтың бәрін шешіп, ол да баланың өзіне оңғайлы, өзінің қалай болады. Бала әртүрлі ғой енді. Қобалжиды оның үстіне. Сондықтан 1-2-3 деген мен ойлаймын, бұлдың сұрақтарымызға әділдік, ешқандай оны балалардың ішкі мұң кіріспейді, бұрынғыдай енді шу болады, оған да қорқасын, ойба бір мектепте әзірсе солтүстік, жаңа оңтүстік дейміз ғой, соған байланысты ойбай бұны сатып алды деген, оған ешқашан да сенбеңіздер. Неге десеңіз, ұлттық бірыңғай тест ішінде барған адам өзін тек қана еңбегімен, өзінің әділдігімен алып шығады. Кітаптардағы кездесетін қызық сұрақтар немесе бірыңғай тест кезінде кездесетін қызық сұрақтарға байланысты жиі дау болады. Ұлттық бірыңғай тестілеуде қазір ондай сұрақ жоқ. Соңғы мына 2 жыл бұрында болды. Шыңғыс ханның жаңағы атында қанша тіс деген сияқты, ол енді мүлден 2 жылдан бері ондай сұрақ болған да жоқ. Енді оған да біздің нақты біз соған қараймыз, көзқарасымыз қатты. Қалай кетіп қалады осындай қателер? Енді сұраныс бойынша кейде біз заманына сай деп отырмыз ғой, кейде бір сондай сұрақты жібергіміз келді, бірақ біздер бәріне айттық ғой, қандай шешім болса да, қандай жаңалықтар болса да, біздер бәрімен ақылдаспай, біз оны шығармаймыз. Мұғалімдердің зейнетке шығу жасы ұлғайса, оларға білім беру қиындай түседі деп ойламайсыз? Ләйлі ханым, енді ол да көп жиілі сұрақ, бірақ енді бүкіл республиканың көлеміне келетін болсақ, 7000 астам үстінде мұғалім қазір зейнетке шығып жұмыс істеп жатыр өз еркімен, кеткісі келмейді. 7000-ның үстінде, 7000 астам. Пенсияда жүрсе де мен жұмыс істеймін деген мұғалімдер осы мына 7000-ның астам. Бірақ енді қазір бүкіл әлеммен салыстырып, Германияда мұғалім 68-де зейнетке кетеді. Америка құрама штатында 67-де. Ал енді жақсы көретін бәрі айтатын, Жапонияда 70 жасында мұғалім пенсияға зейнетке кетеді.
Сондықтан енді саластырғанда біздің жағдайымыз жақсы деп ойлаймын. Ремонтқа мұғалімдер күніне тағысын тағы ақша жинау таусылар емес дейді. Заңмен жалпы осыны реттеуге бола ма? Гүлмір есімді оқырман қойып отыр. Жақсы мұғалім, мұғалім негізі жақсы осынды. Кәдімгідей өзім мұғалім, ол еш қашанда балаларыңызда ол бір подарок алып, оның көз қарасы өзгереді деп мен ойламайым. Мен оған мүлден, оған мен келіспеймін. Осына подарок берсе жақсы қараймын, бермесе жаман қараймын деген. Мен ондай мұғалімді мен болады енді, бірақ оны өте өзім жүрегім ауырады осындай ақпарат бір жерден көріп оқысам, өзім жүрегім ауырады. Сондықтан ата-аналарға ата-аналардың бәрі біледі, осы біздің қоғам біледі. Ол деген болмайды. Ол тыйым салынған ақша жинамау, ақша бермеу, оның бәрі тек қана болдына айта бететін, уже айта береміз, оны қашанға, оны сол сұрақты көтере береміз. А неге онда бәрі бір анаған керек, мынаған керек деп бәрі? Біз енді әрине аты бір атана, сондай мен өзім ойым, бір атана сондай сұрақ көтереді. Ал біздер берейік. Екінші атана бермейміз дейміз, заң түрінде бермеймін дейді. Үшінші атана берейік деп, содан өздері шығаратын атаналар, оны мұғалім маған әкеліңдер деп айтпайды деп, мен оған сондай, соған ғана сенемін. Әли ханым, бізде өзіміздің жаңа министерствоның сайты бар. Сонда көп-көп сұрақтар түседі. Біздер міндетті түрде сол жерге звандап, жаңағы міндетті түрде соны тоқтатуға біз тырысамыз. Әрине, соны біздер жасаймыз. Сондықтан біздің сайтымызға жазып, сондай сұрақтар болатса, сондай оқиғалар болатса, бізге хабарласуды мен жаңағы ата-аналардан сұраймын. Өткен жылы Қазақстанда білім беру депозиті іске қосылды. Жалпы оның тиімділігін сұрайды. Қазіргі таңда 500, қателеспесем, 500-нен астам, 500-ден астам студенттер сол жаңа депозитпен оқиды. 20 мың отбасы 16 миллиард таған ақшаға депозит өткізді. Қазір сол 500-нен астам студент қазір оқып жатыр. Өте жақсы, өте тиімді. Тағы да қазір сол жаңаға өсет ол жаңағы депозит. Мақсаты қандай? Кішкене білмейтіндерге түсіндіре кетейік. Ол мақсаты деген баланың жаңа депозитті өткізіп, баланың оқуына шетелде болсын, алдағы бізде уақытта, болсын, алдағы уақытта, жинақтау қоры. Ал деген десеңіз, бірінші сыныпқа, екінші сыныпта сіз сол депозитті ашсаңыз, ол бірнеше жылдан кейін жаңағы бізден төлемақы көбейеді. Үстемесі бар. Соның бәрі бала бітіргенде, соның оқуына ғана, осы бонус емес, тек қана осы депозит баланың оқуына деген ашылады. Қазір енді жұмыссыздық деңгейі бір қалыпты ғой, бірақ дегенмен жастар арасында қолында диплом бар жастар өте көп жұмысқа орналасамай жүрген. Сіздерде қандай мәлімет? Мүмкін біздегі мәлімет, мүмкін жай ғана дұрыс емес мәлімет шығар. Жұмыссыздық басым деген. Мына бүгінгі таңда біздер әр осы мына студенттеріміз бітіргенде жоғары оқу орындарын біздерде өзі әр вуз мәлімет бар. 130 вуздың ішіндегі 86% жұмысқа орналастырады деп сондай мәлімет береді. Ол мәлімет бүгін ғана тек қана ана жаңа қағазына келу емес, оны біздер әрине тексереміз. Қандай жұмыстар атқарылады? Түлектердің жұмысқа тұруына. Енді әрине біз дипломды кімдермен бірлесіп бизнес бар, жаңа кәсіпкерлік палатамыз бар. Жаңа әр өзіміз біздер қазір бизнесті көп тығыз байланыстамыз. Әр колледж жаңағы вуз бітіргендер, өзі кәдімгі вуздың ішінде нақты жаңа мектептер өзінің жаңа қаланың ішінде, мысалында Тараз қаласында білім басшылары, өзі жаңа педагогикалық сол жерде университеті бар, сонымен тығыз байланыста маған жаңағы ән пән мұғалімі керек, болмаса дене шынықтыру, солардың бәрі өзі қарап, өздері таңдап, соған сұраныс береді. Сол сияқты жаңа басқа да бизнес жаңағы, соның бәрін бірге тығыз байланысуда ол жұмыстар өте жақсы деңгейде жүргізіліп жатыр. Жақсы, Эльмира Амангелдіқызы, рахмет сұхбатыңызға. Шын айтқанда, көп сұрақтарға жауап алдық, көп дүниені өзіміз білмейтін дүниені түсіндік. Енді көрермендердің кейбір сұрақтары, енді 600 сұрақты қою мүмкін емес. Өйткені әр сұрақтың артында автор бар, әр сұрақтың артында бір тағдыр бар, бірақ бір-біріне ұқсас өте сұрақтар көп болды. Дегенмен білім саласында біз әлі де, мен өз басым бәрінің жақсы болатынына сенемін. Айтып отырмын, балдық жүйенің жақсы, ол жақсы енгізіліп жатқанына, және жалақы көбейіп жатса, балаларымыз қазақ тілінде сөйлеп жатса, менің ойымша бәрі алдағы уақытта еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Сізді көрермендер, оқырмандар қалай таба алады? Былайша айтқанда, міне мен Эльмира ханымға сұрақ қойғым келеді.
деке поштаңыз, болмаса деке парақшаңыз, немесе Фейсбукта сізді қай жерден мысалы? Мен жеке өзім поштамды берейін, оның болады, болады, әрине болады, маған жаза беріңіздер, қандай сұрақтарыңыз болса. Ой, рахмет, өте қуаныштымыз. Мен бір білімнен басқа, мектептен басқа, жоғарғы оқу орнынан басқа бір жеке сұрақтарды қойғым келеді өзіңізге. Хоббиіңіз, оқитын кітаптарыңыз, жалпы мұғалім болдыңыз, мектепті аңсайсыз ба? Қазіргі мұғалімдерге жеке өзіңіздің бір көңіліңіз толатын, толмайтын тұстары бар ма? Ең бірінші, мен вице-министр емес, мен мұғаліммін, ұстазмын, ата-анамын. Оның жаңағы өте көп қой жаңағы деңгейлер қандай өзі мына негізі ең бірінші мен ұстазбын. Қалған енді мұғалімдерге осы мына мейрам мұғалім күні барша мұғалімдерге дендер сау болсын, творчестволық табыс, жақсы шәкірт тілегім келеді. Ал ата-аналарға бізге, біздің мұғалімдарымызға, балаларымызға көмектессін, көп тез жиі баға беруге асықпаңыздар деп сұрағым келеді. Сондықтан осындай жақсы сөзбен аяқтайық.